Ақтөбеде тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға гуманитарлық көмек үлестіріліп жатыр. Арнайы көмек су басқан аудандарға да жеткізілді. Ал қарғын судың салдарынан үйі мен малынан айырылған жандарға қарапайым тұрғындар, кәсіпкерлер және түрлі ұйымдардан бөлек елдің өзге өңірлерінен жәрдем қолын созып жатқандар бар. Қазір қаладағы көмек қабылдау орталығында тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тұр. Ол бізбен тікелей байланыста. Әнуарбек, армысыз? Қаладағы жағдай қалай? Сізге өзіңізге. Ассаламу алейкум, Қайрат. Саламатсыз ба, Марал? Біз қазір қаладағы гуманитарлық көмек қабылдау орталығында тұрмыз. Бұл осыдан бір апта бұрын су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға қолдау көрсету үшін ашылған болатын. Содан бері мұнда келіп, түрлі заттар тапсырып жатқан, әкеп тапсырып жатқан ақтөбеліктер аз емес. Оның ішінде азық-түлік, киім-кешек, гигиеналық заттар және басқа да ең қажетті бұйымдар бар. Тіпті белсенді азаматтардың көмегімен елдің басқа да аймақтарынан жеткізу тұрақты жолға қойылған. Мәселен, жақында Түркістан облысынан ондаған тонна жүк жетті, ал көмек үйлерін су басқан тұрғындарға беріліп жатыр. Нақты кімдерге және қалай үлестіріліп жатқандығы туралы қазір менің қасымда тұрған Ақтөбе облысы әкімі аппараты басшысының орынбасары Ләззат Оразбаева айтуға дайын. Ләззат Аманжолқызы, қайырлы таң. Жалпы көмек қалай үлестіріліп жатыр және жақында бұдан басқа бір қор құрылған болатын, ол немен айналысады? Қазіргі таңда мінекей бір апта бойы осы жұмыс жүргізіліп жатыр. Осы жер негізгі орталық болып есептеледі гуманитарлық көмектің. Жалпы гуманитарлық көмектің барлығы халықтан түсіп жатыр. Сол сияқты Маңғыстау, Атырау, Түркістан, Алматы қалаларынан келіп түсті. Қазіргі таңда барлық азық түлік болады ма, гигиена болады ма, барлығы түгелімен жеткілікті. Енді қалай жүргізіліп жатыр? Әрбір аудан және Ақтөбе қаласы күнделікті біздерге заявка беріп отырады. Осы тапсырыс негізінде осы жерде сол тапсырыс түгелімен жасақталады да күнделікті жіберіліп отырады. Қордың жұмысы, енді қор мінекей үш күннен бері қор ашылды, қамқорлық Ақтөбе деп аталады. Бұл қор жалпы осы су тасқынынан зардап шеккен адамдарға көмек ретінде, яғни қолданылатын болады. Және де бүгіннен бастап екінші пункт қазір ашылып жатыр. Бұл енді орталық болатын болса, осы орталықтан Ақтөбе қаласында экспода екінші пункт ашылып жатыр. Сол жерде жеке отбасылармен жұмыс жасайтын болады. Мінекей бүгінгі күнге шейін осы орталық барлық ауданды және Ақтөбе қаласының эвакуациялық пункттерін бәрін қамтып келді. Сұхбатыңызға рахмет. Ал су тасқынымен байланысты өңірдегі жағдайға туралы айтатын болсақ, су басқан елді мекендерден су сору жұмыстары, инертті материал төсеу жұмыстары жалғасуда. Төтенше жағдай департаменті қызметкерлерінің хабарлауынша, Әйтеке би және Қобда аудандарындағы жағдай біртіндеп қалыпқа келе бастаған. Мәселен, үлкен Қобда өзенінің тасыған суы кері қайта бастапты. Дегенмен қалаға төнер қауіп әлі де бар. Атап айтқанда Қарғалы және Елек өзендерінің бойындағы су деңгейін, Елек өзендеріндегі су деңгейінің көтерілуі байқалып отыр. Сондықтан да жағасындағы бау-бақша ұжымдарының басып қалу ықтималдығы жоғары. Дегенмен жауапты мекемелер жағдайды бақылауда ұстап отыр. Ал су тасқыны басталғаннан бері өңірде 759 тұрғын үйді, 187 ауланы және 191 бау-бақша ұжымын су алған, 8749 адам эвакуацияланды. Қарғын су басуынан өңірдегі 22 ауыл мен жол қатынасы қиындаған, соның ішінде Ойыл ауданының орталығына баратын әлі мүлде жол жоқ. Сондықтан да гуманитарлық көмек тек қана тік ұшақтардың көмегімен жеткізіліп жатыр. Менде бар ақпарат осы. Өңірдегі жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Студия. Ақпаратыңызға рахмет, Әнуарбек. Тікелей байланыста болған әріптесіміз Әнуарбек Мырзатайұлы хабарымызды жалғастырсақ.